Құрметті көрермен, Таңшолғын бағдарламасы жалғасуда. Бүгінгі студиямыздың қонағы белгілі актриса, яғни Шынар Жаныспекова. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Көңіліңіз қалай? Тамаша. Барлық ойдағыдай шығар. Ойдағыдай. Енді жақында тіпті біз бара алмаған десек те болады, Елорда төрінде өткен Қазақ хандығының 550 жылдығына барып қайттыңыз. Жұмыс барысымен барған шығарсыз? Әрине, біздің театр Асаналаға бастап, бір топ 50 шақты актерлар сол іс-шараға барып, қатысып, өзіміздің үлесімізді қосып қайттық. Біз бұл шараға бір ай көлемінде дайындықтар болды сол Астана қаласында. Сол бір ай көлемінде сол жерде болдық. Демек барлығы сәтті өтті ғой? Өте сәтті өтті. Енді шығармашылығыңызға келейікші, көрінбегелі біраз болып қалды. Шығармашылығыңызда қандай жаңалық болып жатыр? Шығармашылығымда, театрда жұмыстарым жүріп жатыр. Осы мынау өткен маусым өте бір менің шығармашылығым үшін табысты болды десек болады. Мынау Йонас Вайткус қойған белгілі литвалық режиссер Қорқыттың көрі талай фестивальдарға қатысып келді. Анау Түрік елінің Кони қаласынан бастап, содан кейін Татарстандағы Наурыз фестивалінде, сосын келе сала Астанадағы өзіміздің сахнадан сәлем фестиваліне қатысып, солай аралап жүрдік. Үлкен баға алдық сыншылардан, көрермендерден. Сол. Енді өткен маусымға өкпеңіздің жоқ екенін білдік. Енді жаңа маусымда қандай рөлдерге, өзіңізге қандай рөлдер тиесілі болды? Енді жаңа маусымда біз биыл біздің Мұхтар Әуезов театрының 90 жылдығын тойлаймыз, Құдай бұйырса. Соған үлкен дайындықтар жүріп жатыр. Осы алдымызда Тараз қаласында жаңа Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлаймыз. Біздің театрдың коллективі бар, ол жерде үлкен спектакль қоямыз. Бір-екі аптадан кейін сол жаққа жол жүреміз. Ал менің шығармашылығымда енді мен театрда әлі білмеймін қандай спектакльдер алынатынын. Ал кино саласында қазір біз белгілі қоғам қайраткері Құсман Шалабаев бастап, өзінің сол кісінің қолдауымен Тақиялы періште 2-ні түсіріп жатырмыз. 2-ні. Енді бұл қазіргі атауы, жаңағы жұмыс атауы. Ол қалай аталатынын тағы да білмейміз. Осы фильмге түсіп жатырмын қазір. Бұл кәдімгідей көрермендердің күтіп жүр деп ойлаймын. Өйткені кәдімгі жарнамалар беріліп кетті. Ең бастысы бұл жерге біздің сүйікті Әлімғазы атамыз, жаңағы сүйікті тайлағымыз қатысады. Сол. Енді комедиялық жанр екені белгілі. Енді сізде сонда бір комедиялық жанрға түскелі жатсыз. Кімнің рөлін сомдайсыз? Түсіп жатырмын. Мен енді ол жерде жаңағы Тайлақ атамызбен Айша апамыздың қасында көршісі, сол ауылдың бір жақсылыққа жанашыр, бір әдемі келіншегін сомдаймын. Енді жалпы өзіңіздің жаныңызға қандай жанр жақын? Комедия ма? Мен актрисамын. Мен мына жанр маған жақын, мына жанр маған жақын емес дегенге мүлдем қарсымын. Егер комедия болсын, трагедия болсын, драма болсын, егер талантты адамдар жазып, талантты адамдар қойып, талантты адамдар соны мен жұмыс жасаса, мен әрқайсысында да өзімнің бар ықыласымды салып жұмыс істеуге дайынмын. Әр жанрда да өзімді жақсы көрсеткім келеді актриса ретінде. Енді көбіне сізді комедиялық жанрда, осы сол рөлді сәтті сомдағаныңыздан ба, елдің есінде көбіне қалып жатасыз? Қай рөлді сәтті сомдағаным? Барлығын айтуға болады. Жоқ, менде 77 күннен бастасақ та ол болады. енді менің телевидение саласындағы жұмысым. Ал сіз менің шығармашылығымда жақсы толығырақ білсеңіз, мен сонау 91 жылы келгеннен бастап тек қана театрда үлкен драмалық рөлдер ойнадым. Ол жаңағы Әзірбайжан Мәмбетов қойған Абай трагедиясындағы Ажарды айтсақ та, немесе Жанат Хажы қойған Еңлік кебектегі еңлікті айтсақ та, Мұстай Кәрімнің Оразхан Кенебаев қойған Ай тұтылған түндегі Шапақты айтсақ та, Қара кемпірдегі Қалиды айтсақ та, менде көбірек емес, тіпті мен сол трагедиялық рөлдерді ойнап келе жатырмын. Ал енді ол
телевидение деген қалай? Телевидение ол бүкіл көрермен көреді. Сондықтан да олар ойлап қалады, театрға енді театрдың көрермендері ғана келеді ғой. Бұл жаңағы сол комедиялық жанрдағы актриса екен деп ойлайды. Негізінде олай емес. Сондай-ақ сіздің көптеген өнер азаматтарының жаңағы келбетін салатын өнеріңіз де бар. Ой, бұған сіз тағы да қайталанып келіп жатырсыз. Ол да сол кездерде, жаңағы 94-ші жылдарда, жаңағы Көпен ағаның бастауымен шыққан пародия жанрына да қатысып көрдім. Содан кейін 77 күн болды. Ол енді менің әрқайсысы шығармашылық өмірімде өзінің орны бар, бірақ ол дер кезінде болған жаңағы көріністер. Қазір мен барлығын қамтып жатырсыз. Енді қазір енді біздің отандық телесериалдар көптеп түсіріліп жатыр. Ол жақтан өзіңізді көру мүмкіндігі бола ма? Жалпы мен кино саласын, үлкен кино саласына 1997 жылдан бастап қатыстым. Ол Дамир Манабайдың Қазақи оқиғасындағы Тұмар деген роль үлкен фильмнен бастадым. Және менің арманым, тілегім осы үлкен фильмдерде нағыз режиссерлар қойған нағыз фильмдерде ойнау. Жаңағы қазір енді көптеген сериалдар түсіріліп жатыр. Мен оған онша қатыса қоймаймын. Дәл қазір үлкен жобаға, үлкен рөлге дайындалып жатырмын. Ол Болат Қалымбетов бастап қойды «Талан» деген фильмді. Құдай қаласа, міне 1-2 айдың көлемінде оны ары қарай жалғастырамыз. Үлкен бір жақсы дүние болады деген іште арман, сенім бар. Енді Болат ағаны өздеріңіз білесіздер ғой қандай. Сіз өзіңіз сол жерде ойнасаңыз, өзіңізді сол жерде көрсете білсеңіз, онда бұл фильмнің сәтті шығатынына біз кәміл сенеміз. Айтқаныңыз өйткені өзіңіз барсыз сонда. Енді біздің бүгін арнамызда техникалық ақау болғаны белгілі, сондықтан біздің уақытымыз сәл тығыздау болып қалды. Бірақ алдағы күндері өзіңізді қайта осы Таңшолпанның студиясында көреміз деген сенімім мол. Келгеніңізге, студиямызға таңертең уақытыңыз бөлгеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет.